Ани аль-Барай ради Аллаху анху каля. Яғни аль-Барай деген сахабадан жеткен хадисте, ол кісіден Алла риза болсын, Наби алейхиссалам мына бір хадисін жеткізеді. Каля Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям, яғни пайғамбарымыз Мухаммед алейхиссалам айтты дейді. Мә мин муслимин йалтақияни фаятасафахани илля ғуфира лахума қабля ан яфтариқа. Егер де екі мұсылман кездескен кезде емен жарқын бір-біріне қол беріп, амандасып, жөн сұрасса, қал сұрасса, екеуі тарқамай тұрып, сол жерден кетпей тұрып, екеуінің де күнәсін Алла тағала кешіріп қояды дейді. Аллаға шүкір, альхамдулилла, бізді осылай мұсылман қылып жаратқан. Біздің әрбір іс-әрекетімізді ғибадат қылған, бізге әрбір жүріп-тұрысымызды, ниетіміз түзу болатын болса, өзінің разылығын табуға мүмкіндік берген Алла тағалаға сансыз шүкірліктер болсын. Сондықтан құрметті мұсылман бауырлар, мүмкіндік болса кездескен кезде тек қана жаңағы еріңізді жабырлатып амандаспай, мүмкіндігінше қол берісіп, кеуде қағысып, мүмкіндік болып отса, әрине қал сұрасып отсақ, бұның өзі құлшылық екен иншалла. Уахиру дауана, ан альхамдулиллахи роббиль аламин, аллаху акбар.